көкбай бұл да өздерінің көз алдында осы күзде абай тапсырған жайды естерін алып дәрменнің дастанын тыңдамаққа бейімделді абай дәрменді барлап қарап отырып бітірмесең де бастағаның мақұл екен аздап айтып көресің бе деді дәрмен іркілген жоқ солу жүзді қиылған қара мұртты ақсұр жігіт домбыраны шешен сарнатып отырып отырып барып жортып бастап кетті үлкен қара көздері сәл қанталай түсіп шабыт отын маздатады ширақ сергек қайратына ұзалы жүрек отар араласқан әділет жоқшысы туғандай жас асқақ ақын жаңа сазға бойырған. бұл кәрі заманға жаңа буынның сынын айтатын кекшіл қыран нәсіліндей бір жағы абай ұясынан тағы бір тегі әділ қазы алықтан шыққан бар жылаулардың жаңа жоқшысы ол дастанын әсем туған қалық қызы еңдікті көріктеп мадақтаудан бастаған атасы кәріхан хан тауының бауырында адал мұмын еңбекпен күнелткен әзер жан екі әбзәл кәрінің ұлы да қызы да өзі боп өз күн еңдіктен сөзге етеді шыңғыстың қыспасындағы басындағы көркі аңшы мергендер жортуылдар күнделік аңыз тудырған қайратты өнерді қастық араздықты да баян етеді ерлік қасиет пен абырой тапқан азаматты да ауызға алады жалғыз ойшыл сабырлы сұлу еңлік құлағына бір ерекше асыл жанның аты күнде жетеді ол бұның қиялын қытықтайды түн ұйқысын аша бастайды сондай бір шақтарда ақпанның басында бір көп жауып тұрған қарлы борасын ішінен бір белгісіз жан келді кешіккен жолаушы жалғыз екен қолында томағалы қыраны қанжығасында қызыл тағы Жәң осы апақ сапақты алғызған түлкісі жігіт қарлы бұрында, беймезгіл шақта бөтен ауылға келсе де күңгірт жолаушыдай емес ашық жарқын жақсы дос жүзімен келді жабырқау үйге жадыраған күлкі аң туралы қызу әңгіме орамды әсіл жайдарлық келді еңлік жігіттің қызу нұрлы жүзіне сүйсіне қарап күлімсірей көз тігеді қайта қайта қарағысы келеді бұл жаңға. сол кезде жігіт қан өз жөнін айтып кеп атын мәлім етті кебек кебек осы екен отқа жақын отырғандықтан аңғарылмады бірақ қыздың жүзі жігіт атын естігенде ту етіп қалды жүрегі де су еткендей белгісіз бір сезім лебі шарпы өткендей ет жүрек сәрт суына қалып тулағандай дей беріп әнші еркін ақын домбыраны баяулата бәсеңдетіп кеп дастан үзді жеткен жерім осы еді да баяға. алда жігітай тым құрыса бір табан бастырып тоқтасаң нетті қанымды қыздырып кеп осыншама есімді құртып тоқтармысың деп базаралы кінәлай қарап отыр мағаштар да ынтығудан өкініп қалысты абай дәрменге көп уақыт қызыға қарап отырды дастанды анық ұнатқандай жүзі бар бірақ байлауын басқаша айтты екі ғана жайды айтам дәрмен қызды айту қызықты айту тек құмарлықты қоздырмасын ақ жүрекке қанат бітіріп ойлы алысқа создырсын екінші бұрынғыны бүгін де жұрт көмейінде жұмарланып түйілген тас түйінді айт әкіміне өкімін айт жұртыңның Қалық атаулы арғы бергі қам бегіне қарғыс ойлап жүрсе де келген соны жеткіз жылаған жас елдің жасымен жыласын парашылды шылды, шылды қиянатшылды бала деді жастар тегіс ойлана тыңдап қабеді. Абаяға, абай аға? ол кезең алдында тұр ғой дәрменнің айтатыны сол болар деп кәкітай ғана сөз қатты дәрмен осы сөзді құптағанын басын шұлғып білдірген еді базаралы да абай сөзінің төркінін тез ұғынды өзгеше шешті зорлықшының өктем әкімнің арамын аш дегенің маған қандай жағады десеңші абай ау бұл тұста кеңгірбай ісі ашылатын деп кәкітай ескерте сөйледі е алыстағы кеңгірбай қасыңдағы құнанбай ғой бірін айсыса бірі аман қалар дейсің бе атам кеңгірбай еді деп кейін басар деп бедің айтқанынан айтқаннан деп базаралы салқын салмақты сөз тастады бәсе бүйтпесе базекең бола болама деп абай дәрменге қарады да мәне заман үні ендігі сапалы бұғын үні деген осы ақын артқа қарап табынбай алға қарап құбыла тапсын деді осы соңғы тұрыс мәжілістер кезінде бір екі рет базаралы өзінің айдаудағы кездерінің кейбірін еске алды бір орайда адамгершілік достық көмек деген жайда сөз болғанда базаралы осыған мисал етіп өзінің орыс баласынан көрген адамгершілігі мен достық көмегін мисалға келтірген мен қашуға бекінген соң орыстың екі қартаң жүнігіне сырымды айттым бірі кедала деген орыс диқанынан шыққан қарт еменді кісі болады. екіншісі оқыған ақылы көп дана адам сергей деген кісі осы екеуі қол аяғымды буған шығырықты шынжырды қандалды өз қолдарымен кескілеп талқандап берді азат құсындай ұшып жет сақараңа сәлем апар деді менің оларға тиер тебен инедей пайда жоқ зарар мен қатер болса таудай еді осындай саудасыз достықты көрдім бұны не деп айтуға болады деп бір тоқтады үй іші алғыс айта түсіп ынтыға тыңдады базаралы орыс халқынан көрген жақсылықтарын осыдан соң көп таратып айтты абай оның қашып шыққан жол бойында кездескен орыс халқы жөнінде сұрап еді базаралы бұл туралы да алғыс аралас сөйледі бүркіттен бері алғы орыс ішімен қаштым ғой сонда сенгенім де сүйсінгенім көнімде шаруалар тұратын ұсақ қалалар болды ол қаланың жақсы үйлі бай қорасына жоламауды тәсіл еттім сорлының сырын сор кешкен біледі ғой кеш бата қаланың ең шетіндегі ең кедей үйінің терезесін қақтымақ болды күнде келіп жүрген жататын үйімде қабыл етеді жәйім дұғад тілегін қосады кәрі тегіс бір адамгершілік дос көмекті көресің алда жүретін жолды өздері айтып жөнелтіп отырады кейбір қатер бар сапарда күндіз үйіне тығып тынықтырып қойып ымыртта түнде қатерден өткізіп жібергендер де болды осы да жақсы елдің аса бір жақсы қасиетін білдіргені ме деп ойлаймын болмаса өзіне өзімнен тиер пайда жоқ атасына атам жігітек өткізген ақы пұлы тағы жоқ сондай есептен тыс көмек достық көрген сайын қанатым жетіліп отырғандай болды деді базаралының бұл алуандас әңгімесін абай мен жастар тобы соншалық сүйсіне қызыға тыңдасқан еді содан соң ән қайта кезек алып ендігі кеш келер күндер бәрі де шат сауқ қотып еді бірақ бұл азғана ғана қызық күндері айнала дүниеден мүлде бөлек мезгіл кішкене бір аралдай дауылды күні алайланған суық жайқын көбік атып толқын ұрса ортасында кішкентай көк жасыл арал қандай көз тартар еді бұл да сол ессіз көл ішінде көзде ғана бір мекен екен бұл кездесуде ел жөнінен шаруаға мұнан базаралының абайға айтпағы тек әзімбай мен даулы болған жеті ауылдың жөні болады дәл жүрер кезде базаралы абайды оңаша алып шығып осы сөзді қысқа ғана қозғағанда абай барлық жайды білетінін айтты базаралының тыңнан қосқаны сол ауылдың пішенді тасымай отырған бөгелісі туралы болды әзімбай үгізген маяларды енді тасығаны жатқанда базаралы қайтып кепті деген хабар келіпті ол жет ауыл базаралыға туыс шағынан да жақын және әбді сержан сияқты жігіттермен келден қарт мұнымен аса тату дос ниеттес жандар екен базаралының қайтыс сапарына қарсы алдынан жаңжал алып шықпайық күз ұзақ қой тоса тұрайық депті және абайдың тәкежанмен сөйлескен соңғы сәлемін тосады екен базаралыға абайдың ендігі соңғы сәлемін естіп кел деп тапсырған екен абай әлі тәкежанға кездескен жоқ еді оның ауылы алыс күзекке ұзап шырқап кетіпті абай енді қоныстың жақындаған шағында неғылса барып сөйлесіп арылған сәлемін базаралы мен келденге айтып жібермек болды сол жолда абай базаралы үйінің сауын сойыс шағында аңғарған астына мінер атының жоғында біліп еді кейін базаралы қайтқан соң оның үйіне он шақты малын айдатқан және өзінің мінуіне арнап бұл өңірде сирек маңдай жақсы темір қаракөк ат жіберткен болатын сауырының көз көз теңбілі бар жоны көрілген тегенедей сұлу қарагөк атты абай бір дос жор адамынан қалап алған еді Тұрқызын бойы биік қарагөк ат базаралының тақымында екесе көркөйгендей. арғымақтай теңбіл қарагөктің үстінде нардай бағлан жігіт отырғанда айналада жүзгісі маңгісі мың болсын бәрінен базаралының шоқтығы асып тұрады маңында жүрген бар қазақтың ортасында бір шоқ тәрізденді базаралының ат үстіндегі осындай оқшау көркі көрінісі де оның ат атағына сүйсінетін момын көпшілікке бір аңыздай болды әзілқой құрбының бірі базаралыға астындағы аты туралы қалжыңдаған базеке бұл өңірде жоқ мына бір көк арғымақ өзіңмен ере келді ме болмаса кетеріңде шыңғыстың тасына байлап кетіп пе қайдан алдың бұл көкті деген болатын базаралы сыр бермейтін тартымды мінезіне салып пәленнен алдым демейтін бірақ сыртқа сыр бермеу үшін осылай доңайбат жасағанымен базыралының іші тыныштық таппады қалың құста басқандай ел қыдырудан толастаған соң базаралы енді үйінді отырып өзінің де жақындарының да күнін таныды соны білген сайын күрсінуі де олайып, жабығып жадай түседі бұл күнде қайғылы әке қаумен де ол былтырғы қыста ұзақ ауырып жатып қаза тапты үш бірдей арысы үш ұлынан тегіс айырылған соң қалың құста басып қатты шөгіп еді бірде бір баласына туған жерден бір ұз топырақ та бұйырмады деп қамағатын. ол былтыр қайтыс болар алдында үш күн бойы оралбай мен базаралатын аузынан тастамады. жетем қазір жетем, Шам балам деп жатты дәл үзілер шағында сол сөздерін ақырын сыбырмен бастап ерінің үнсіз қабырымен аяқтаған Шерлата ата базаралыны да көптен хабарсыз кеткен соң өлдігі санап көз жұмыпты оның өлімін өз, өз әйелі өдектен оңаша сұрап білгелі базаралы бір күн бойы жанға тілдеспей күңгірт тартып үнсіз қалған қазір күздің өзі де көңілді көтертіп қабақты жадыратарлық емес қарашаның ортасы кезде далада тозған үй ішінен де жылу кеткен бірде жел бірде алайсаң, беймазалық асқан кез көптен бері күтімі жоқ қоңыр үйдің үзік туырлығында жыртық та мол іргеден соққан желге де төтеп берер лыпа жоқ жауын жауса тамшағып, ағып түн суығы мен күндізгі жел соқса жүдеуі үй қосазын айт. бүгінгі баспанасы аса бір көріксіз сорлы мекенге айналған жігітектің ең шеткі күзеулерінің бірі шөпті күлді отырған аз қаумен ауылы жатақтардың қыстауларына жақын еді бүгін таң сол жатақтардан әдей базаралыға оңаша көріспек боп қарт тәркен бай келген базаралының үйінде ескілікті екі дос өзгеше бір оңашалықта ұзақ әңгімеде оқшау күн кешті базаралы әуелі өзінің үйі жақындарының күйін шолып мұңдап көрші үйден азын аулақ тобылғы көкпек жиып әкеп шәй құйып қатқан құтқан ет асып жүрген жүдеу жүзді әйеліне қарап отырып базаралы алғашқан әңгімесін содан бастаған қаншырдай қатып күн қақты болған үсті де тозған өзі де тозған келінің өдек мынау келсең ашпажылап жылап күйін шағып бұлжылайды жалғыз баласы сары болса сидеған бойы бар қурадай қатқан шоқпы тұмақ, шойқым етік сыбағасы болыпты жалға жүремі қылады. неқылады менен бұрын айдауға кеткен балағаз онда қатын баласы торғайдай тозып болып кетіпті жалын жастық күнінде лап етіп жанғандай боп оралбайым шығанға шығып ол кеткен еді бірімізді жау айдаса бірімізді лауырға қуған дау айдады намыс пен өнер балағаздан да Менің де оралбай да болса керек оралмасқа о да кетті тобықтының бар болысы мен ұлығынан қарғыс алған қашқын болып жүріп жас қыршын қазасына жетті қай сайда қалғанын да білген жоқпыз осының бәрін ойласам мен тұқымында бұғыдайдың алмай қалған өші жоқ екен ағайын әділіңді іші осы менің жайым дойласаң тұмсығың тасқа тигендей болған жоқ па бұзықтықтан жауыз жексұрындықтан тарттым ба жоқ әділет керек олай емес едім ғой көнбеймін табанның астында тыпыр етпей жата алмаймын Басымдаларсың, аларсың бірақ жүрегімдегі жалғыз шағым жігерімді алмайсың намыс отымды сөндіре алмайсың деп қасарсып бөлісіппіз енді міне бақсам бір қаумен емес айналада ойлым ойдым аралдай боп байлығына барлығына мәз болған кей атқа мінер пысықты малға бөккен арам тамақты қайтейін ол өзің білесің баяғыдан менің туысым да татуым демес боладын. Өзің дей, өзім дей елді айтамын елдің санасы жыртық киім қарылашық ішінде де сөнбей жанған жақсы елімді айтамын Көршім соны көргім. бүгін күңіренсем және сол деп күңіреніп отырмын жоқ жүтік бұрынғыдан да көбейіпті сол көптің көзіне көк бұрынғыдан да мол үймелепті ғой арманды қартым Шерменде інің айтса соны айтады да деп Базаралы көптен оңаша ойлап түйіп жүрген ойының бір желісін осылай таратқан бұл шақта сақал шашыған емес қабақ түгіне шейін ақ араласып тікие сояуланған дәркембай насыбайын иіскеп ауыр ойлы есті басын изей түсіп отыр кәрі көзінің көреген сергек оты әлі де өшпеген ұзақ өмірде көпті көрген көненің сыр үстінде де ұмытпас мінезділігі бар базаралының онсыз жүдеу қабақпен айтқан үй жайын ол қозғаған жоқ бұның әуелгі айтқаны бүгінгі байығандардың жайы базаралы кеткелі әкімдікпен айла тәсілмен сауды мен мол байлықтар тауып кеткендер бар бір тәкежанда қазы 800 жылқы бар екен жиденшеде 800, жүз оразбай 1500 бес жеткізіпті абыралы күнту жақыптыр бәрі де бұлгінде мұңғырған бай атаны. ал жатаға атаулы болса оның саны бұрынғыдан да молайып көп ортасын кедейлік кернеп осы жайлы шола отырып, дәл өздерінің күйіне жеткенде дәркенбай мысқылдай сөйлеп кетті көргенің сол көрген базаралы сен көшіп жүрген туралы ғана айттың әзір көріп отырғаның сол ғой отырған жақсы жер емшегін емген жақсы жауға жалынғанша қара жерді тырмала едің іші жоқ әлі тілек әлі үмітпен баяғы өзің тастап кеткен күйде қырқ қырвар қыруар үйлі жатақ болып сорлап біз де әзір келеміз рас бір тәуірім жалынып емініп жатқаным жоқ жоқшылығыммен итқорлық бейнетіммен тұзы сор еңбегі еш қам мен болса да әйтеуір жат үйдің босағасында емеспін өлсем өз шоқпытыма арқамды ора өлем деген азын алданышым бар бірақ не керек мойнымда қарғыс қамытындай бір жоқшылық баяғы жоқшылық еңбекке өнім жоқ қорлыққа өлім жоқ сонымен жатақтық жоқшылық дегенің өлмелі өгіздің басына ілінген мойынағаштай ұзақ өмірімде сүйретіліп келеді желкем жауыр әукем тозып сірі болды көптің күні осылай құл боп кетіп барады деді бұл да сөз аяғын базаралы тоқтаған сағаға әкеп сарықты әңгіме арасында өз жайының бір ғана жұбанышын айтты баяғыда базаралы жас шағында білетін дәркембайдың інісі көркембай бар еді ол ерте күнде ішкі жаққа орыс ішіне жалға жүріп кеткен болады. базаралы кеткен соң көркембай өлер шағында Алдыдан орыс ішінен Дәркенбайға сәлем айтқан екен көзім тіріде бір көрісіп қалайық депті Дәркенбай барып жатқанда сол інісі қаза бопты Өлірінде жалғыз баласы мен өлмелі кемпірін қолың ал ел қалып кет деген екен содан қалған жалғыз бала Дәркенбайдың ендігі тынысы мен қуаты боп жүр ол дәрмен еді бұл жігіттің тағы бір сырын ашып Дәркенбай өзі сырлас базаралыға баян етті дәрмен көркембайдың өз баласы емес екен ол баяғыда құнанбай өлтіретін қодардың немере інісі бұп шықты қоғадайдың баласы екен сонау бір жылдарда құнанбай мекеге жүрде, Дәркенбай қасына ертіп барып құнанбайдан есе сұрауға апарған бала қиясбай дейтін осы дәрмен екен ғой деген лақап қаңыр деп мініп бір өгей ағайын қойыпты өз аты дәрмен екен сол жетім баланы Дәркенбай өзінің інісіне апарып балағып беріпті әрі ағайынның баласы әрі көркембайда ұл жоқ болған оның үстіне дәрмен бала соншалық зерек ыстық жас болған соң көркембай біржолата өз баласы етіп кетіпті да оны ендігі жалғыз бір көзіндей көреді екен дәркембай кейін сол жалғыз жігіт дәрменді өз қолымен әкеп абайға қосыпты қазір бір жағы жатақта бір жағы абайғасында қасында жүріп еттірлік етеді екен базаралы дәрменді көргенін айтты оның өнеріне жұрт сүйсінгенін әсіресе абай ден қойып отырғанын айтты дәркембайға бұл сөзді базаралыдан есту сыйдай көрінді басында домбырамен былғақтаған ойсыз талапсыз сауықмасы ма деп, енді бақсам келген сайын абай сөзін айтып білет. өзі де абайдың ізінде жолында сияқты сонысына ішім жылиды деді базаралы жақында абайдың дәрменге айтқан өсиетін еске алып дәке ініңе абай үлкен сөз айттыау өзге іні бала айтпаған сөзін артпаған үмітін дәрменге арнап соған артып отырды бір сөздің кезеңінде сонысы маған қатты жақты абай текі құнанбайдың абай емес қалықтың абай болыпты ғой мүлде халық болғанда шылаулар қалқының қасынан табылсам дейтін бопты сонысына дәрменді қанат құйрық еткендей бір үлкен өлің мен, үлкен өнер деп, баулып отырғанын көрдім деді Дәркенбай тағыда көңілдің өтісті. енді бір кезекте базаралы қалада өзің қарсалған, оразбай жиренше бейсенбі күнтудай байларды да еске алып сырласты көп күндер орталарын алған болды ертелі кеш, бірі ақылым деп бірін ақылым деп құлағыма қайдағыны қоймақ болды аңғарсам бәрінде жатқан бір мүдде бар екен басын тауғада тасқада соққан базар емес пе барған жерінен артық жамандық таппас осыны тағы шүйлеп салайық деп мынау сайлау жөнімен өздері арбасып жүрген таласына енді мені жекпек тәрізді ертелігіш ептерін салып мені баулиды құнанбай баласында сенің кегің болса біздің де өшіміз бар тілегіміз бір тіземіз де бір болсын кегің кеткен құнанбай балаларын осы бетіңмен бір соғып қал соқтығып қал дейді менің қолым мен от көсемек болады Болысты қолымызда тұр сен қымсынба артыңда біз бармыз дейді бүгін өзіңмен оңаша сөйлескенде осылардың осынысына не десем екен не қылсам ұрава деп ақыл қосайын деп Мындайды мұндайды ойлағаның барма ма қартым деді Дәркенбай көбір келген жоқ ол базаралыға тоқтау салған жоқ қайта қайрау айтқан сияқты бірақ әуелден басып айтқаны тек шиырыңды сырыңды соларға қоспа олар өзегін берген болсын ақ бірақ қыл мойынға тақалғанда сені тастап сытылып ойнақтап шығат, өз таразыларын бағады деген осы ойын таратып келіп қайратың болса қашырың жетсе қамырығың бір халқыңмен болсаңшы істеме демеймін сенің қасың бұл өзіра өзара жаулық үстінде әлсіреп екен сондай қайраңдап тұрған шағында қақсата бір ұрып қалсаң ол осал болмайды бірақ сол ісіңді халықпен істе тек кеңесіңді жатқа қоспа жанкүйер жақыныңа өзіңдей өзегі өз талған мұңдасыңа қос деді базаралы осы тұста жеті ауылдың тәкежаннан көрген қорлығын еске алды Жер менен жердің түгі зор сордың түбі ғой да қалың елдің көрген қатты тепкісі бір жағынан жерге тірелуші еді ғой бұл күнде құнанбай өлсе де құнанбайлық құрымапты қайта өршіп өрбіп құныға түсіпті тепкемей неміне, ана жеті ауылдың көргені атама еске алсам зығырым қайнайды әбдінің орағы әзімбайдың қалтасын қырқса рауа ғой деп ем шылаулар ол дегенім сол солар жоқтысаң соны жоқта жағаласып жарғылассаң сондай сорлыған сансыз көп үшін оранда соның жоғын жоқтағанды қай құдай күнә дер екен әзімбайдың зорлығын естігенде бар шыңғыстың іші тысындағы сай тасына шейін шулаған жоқ па соққы тепкі көргеннің бәрі жағасын ұстап тісін басты ғой деді дәркембай жеті ауылды жақтай отырып намысы бар азаматқа бет сілтегендей базаралының қазіргі дәркембайдан алған қуат сөзі оған қанат бітіргендей қайраткер енді қалжың тәрізді бір ой тастап сөйледі ақылың ақыл ақ бірақ маған тағы бір ой келеді осы кез ел мойнындағы еркелердің бірімен бірі белдесіп жамандасып жүрген кез екен ғой дем берген тағы өздері солардың желіктірген бетімен соқтыққан кісі болай, дәл өздерінің ұясының біріне қалтыратқандай қатты бір соққы сермейін дәке сонан соң, -соң бір ақ күнде болар болып қалған соң ақылдарыңды ұғынғаным осы айтқан жерлеріңнен шыққаным осы деймін де өздерінің салмағымен пәлесін құшақтата тастаймын тұра тұр тәке, мен ақылды осы сенің қасыңда отырып таптым ба деп отырмын азған аял болсын не көрмеген басым тері тентегің бір сойқанды бастауға дәл осы дәмнің үстінде бекінді деп білді әке деді де базарлы дастарқаннан бір түйір ірімшікті алып ан жасағандай болып аузына салды